Мәдени және ақпарат министрлігі сахнада әдепсіздікке жол берген әртістерге айыппұл салмақшы. Арнайы қаулы әзірлеп, оны қоғамдық талқылауға ұсынды. Егер өнер адамы мәдени іс-шара барысында көрермендер алдында ішімдік ішіп, есірткі немесе психотропты заттар қолданса, олар жазаланады. Жеке тұлғаларға шамамен 554 мың теңге, ал заңды тұлғаларға 1 миллион теңгеден асатын айыппұл қарастырылған. Бір жыл ішінде жағдай қайталанса, жеке тұлғалар 738 мың теңге, заңды тұлғаларға 2,2 миллион теңге тергеу төлеу міндеттелді.